My V family all over the world. This is your chief, gorgeous as usual, with his limitless jacket, alright, standing here and doing a short but very powerful module. I hope you enjoy it, about one of the secrets of network marketing. Now, over the years, guys, I've always told you there is no secret. Alright, you just got to do what you have to do, be consistent, never switch off, and keep going. But recently, I thought back to my journey. I thought back to my journey sitting down and listening to the greatest upline, Datos Vijay, and everything he taught me. And he taught me a valuable lesson from the early days when I started my journey. That everyone who signs up doesn't know anything. Солай емес пе? Бұл есте сақтау керек. Бірінші нәрсе, жігітіңізді немесе қызыңызды тіркегенде, сіз бірінші рет тіркелесіз. Екінші рет тіркелгенде, оларда бар жалғыз ақпарат, сіз оларға не айтып жатқаныңыз, және олар Google-да не пайдаланып жатқаны екенін түсініңіз. Бәрі жақсы. Қазір олар Google-да ақпаратты іздеп жатқанда, дүниежүзілік желіде әлі де кейбір негативтер сақталуы мүмкін. Оған хабарласыңыз. Бәрі жақсы. Балалар, бірақ бұл өте қарапайым. Біз 20-шы жылдан бастап жұмыс істеп келеміз. Балалар, жақсы ма? Біз әлемдегі ең үлкен футбол командаларының бірі Манчестер Ситимен серіктеспіз. Біз әлемнің 40 елінде жұмыс істейміз. Біздің қызметкерлер әлемнің 40 елінде жұмыс істейді. Бізде әлемнің 190-нан астам елінде салық қызметі бар. Соңғы 20-шы жылда біз миллиондаған адамдарға хабарластық. Бұл нені білдіреді? Бұл жай ғана біздің осында қалу үшін келгенімізді білдіреді. Бәрі жақсы, және біз бүкіл саладағы ең жылдам дамып келе жатқан электрондық коммерцияны тікелей сататын компаниямыз. Бәрі жақсы. Біздің өнімдеріміз керемет және маркетинг жоспарымыз тартымды. Бізде сала тарихындағы ең жоғары жалақы алатын комиссиялар бар. Жарайсыңдар, балалар. Бірақ ол адам тағы не біледі? Бұл адам күтпеген жерден келеді. Мен сізге өзімнің тамаша үлгісімді көрсетуге рұқсат етіңіз. 100 метрге жүгіруден әлем рекорды қандай? Сен білесің бе? Ертең ауылыңда 100 метрге жүгіріп, 40 секундта мәреге жетсең, ол саған не дейді? Сен ешқашан олимпиадаға қатыса алмайсың. Сен 10 секундта бітіресің. Маған қатты әсер етті. Сен 6 секундта бітіресің. Олимпиадаға қатысып, алтын медаль жеңіп ал. Бұл қалай аталады? Бұл білім эталон деп аталады. Бұл білім сізге 100 метрге жүгіруде қай жерде екеніңіз туралы анық түсінік береді. Бұл дегеніміз, егер сіз 100 метрге жүгіруді 1 минутта аяқтасаңыз, балалар, бұл сіздің ең қысқа екеніңізді білдіреді. Ал егер сіз 40 секундта аяқтасаңыз, онда сіз жеткіліксіз боласыз. Бұл үшін 30 секунд жеткіліксіз. Бәрі жақсы, өйткені әлемдегі рекорд 9 секундтан аз уақытқа созылады. Енді бұл білімнің эталон жасайтыны туралы қызыл жалаушы. Және сізде бұл көрсеткіш болғаннан кейін, сіз оны сынап көру керек пе? Жоқ па? Соны шешесіз. Қазір сіздердің қайсыларыңыз олимпиаданың алтын медалін жеңіп алуға тырысасыздар. Дәл қазір сіздің дене бітіміңіз туралы негізгі біліміңіздің 100 метрге жүгіруден олимпиада чемпионы Усейн Болттың көрсеткіштері туралы негізгі біліміңіздің арқасында сіз оны ешқашан жасамайтыныңызды білесіз. Сіз оны ешқашан сынап көрмейсіз. Сіз мұны ешқашан жасамайсыз. Сен тым кәрісің, тым семіз, тым баяусың, жақсысың, немесе физикалық тұрғыдан мүлдем жарамсызсың. Сіз ешқашан олимпиаданың алтын медалін жеңіп алуға тырыспайсыз, себебі белгілі бір деңгей жарияланған. Бұл деңгей бүкіл әлемде жарияланды. Бәрі жақсы ма? Бұл сіз тырыспай тұрып, ақ бас тартатыныңызды білдіреді. Сіз бұл туралы тіпті алаңдамайсыз. Қазір желілік маркетинг индустриясындағыдай философияны қолданады, немесе сіздің кінет тегі жетістігіңіз толығымен сіздің ойыңыздағы критерийлерге байланысты жарайды. Сондықтан алдымен бірінші критерий туралы сөйлесуге рұқсат етіңіз. Желілік маркетингтің түпкі мақсаты қандай? Бар күшіңді сал, жарайды. Бар күшіңді сал. Дәрежеңе қарай алатын ең жоғары табысын қандай? Ол алтын, платина, сапфир, platinum, sapphire, diamond, blue diamond. That is the highest commission you can earn in 1 week from one tracking center, one tracking center. But you can have multiple tracking centers, so the potential is limitless. Now what is the max out? The max out is the highest income you earn in one tracking center. Right? So you come into QNet, immediately you hear this word, max out, max out, max out! Alright? And you ask yourself, can I do it? Now how do you decide that?
шешесің. How do you decide Сіз whether қызметте you know you can максимумға жете possibly аласыз ба, max жоқ out па, or not оны in қалай QNet? шешесіз. How do Сіз you оны decide? қалай шешесіз? Somebody Біреу сізге tells эталон you the туралы айтып benchmark. береді. You Сіз see the айналаңыздағы benchmark барлық all жерде around стандартты you. көресіз. Now let me Енді tell сізге you, айтайын. there are 3 ай, people who have 4 maxed ай, out in 3 5 ай, months, 6 4 ай, months, 1 5 жыл, months, 1 6 жарым months, жыл, 1 2 year, жыл, 1.5 5 жылда years, ең 2 жоғары years, деңгейге 5 жеткен years. адамдар бар. They are Олар өздеріне variable of шамалар немесе benchmarks критерийлер of болып what it табылады. takes for Бұл somebody to адамға нет reach бизнесінде max out in максималды their нәтижеге QNet жету business. үшін не And қажет? depending Және on your сіздің ұйымыңызда organization, depending қаншалықты on құмар your екеніңізге, upline, how қаншалықты аш passionate екеніңізге you are, байланысты. how Сіз hungry you максималды are. нәтижеге You қашан now қол decide жеткізгіңіз when келетінін you want to өзіңіз max out. шешесіз. But the Бірақ beauty of максималды max out нәтижелердің is сұлулығы that based мынада. on 22 Олар біздің years of our 22 history, жылдық all right, тарихымызға or негізделген. 20 over Жарайды. years of our Немесе history Максаут as a желілік network маркетингтік marketing company. компаниясындағы Max out 20 happens жылдық every тарихымыз day. күн сайын Max орын out is алады. happening Мен to сізге thousands of хабарласқан people сәтте as мыңдаған I'm адамдарға speaking to керемет you нәрсе right болып жатыр. now. That Бұл means нені what? білдіреді? That Бұл means the сіздің minute you сапарыңызды start your немесе journey or you жарысыңызды start ең your жоғары race деңгейде to max бастаған out, сәтте you already сізде have бұл a мүмкін belief және бұл system ең that маңызды it нәрсе is деген possible. сенім жүйесі And бар that's the екенін most fundamental білдіреді. thing. Сіз You бұл just мүмкін need to екенін know it's білуіңіз керек. possible. 100 Now, метрге winning the жүгіруден 100 meters Олимпиаданың Olympic алтын gold medal медалін in жеңіп your алу mind дәл right now қазір is сіздің not even ойыңызда мүмкін possible. емес. It's Бұл мүмкін емес. impossible. Мен I'm оған never going to ешқашан make it жете happen. алмаймын. I'm Мен too тым old. It's қартайдым. never going to Бұл ешқашан happen. болмайды. But Бірақ бұл max out, мүмкін. Өйткені it's ол 100 possible. метрге жүгіруші Why? емес. Because it's Сіз not a 100 meter 75 race. жаста ең жоғары You can max деңгейге out at жете аласыз. 75 Сіз years old. 18 жаста You can ең max out жоғары at деңгейге 18 жете years аласыз. old. You Сіз can max спортшы, out as үй a шаруасындағы housewife or әйел немесе үй homemaker. You шаруасындағы can max әйел out as a ретінде ең PhD жоғары holder. деңгейге You жете can max аласыз. out if you're Сіз jobless. докторантура You can max out if you егері don't ретінде ең speak жоғары English. You нәтижеге can қол max out жеткізе if you аласыз. don't know how to use Егер a сіз жұмыссыз computer. болсаңыз, You can ең max жоғары out нәтижеге қол as жеткізе long аласыз. as Егер you сіз are ағылшын a тілін білмесеңіз, QNet ең жоғары нәтижеге IR. қол жеткізе аласыз. Active. Компьютерді қалай Paid your пайдалану renewal керектігін fee or білмейсіз. paid your Сіз registration QNet ир fee, жүйесінде bought a белсенді болған qualifying кезде product. барынша пайда Immediately, аласыз. you Жаңарту fall ақысын into a төледіңіз. category Тіркеу of жарнасын төлеп, people тиісті өнімді where сатып алу max арқылы out сіз is бірден максималды possible. нәтижеге қол жеткізуге Now, болатын that's all you адамдар need to санатына know. This кіресіз. word, Міне, менің possible. артымда There's тұрған max out мүмкін behind деген me. сөзді All білу right? керек. It is Бұл possible, мүмкін. guys. Балалар, I've мен seen it мұны with my өз own көзіммен eyes. көрдім. All Бәрі right? жақсы. And Және nobody әлі күнге maxing дейін out. A университетте quiet, оқитын beautiful young lady студенттерден maxing және out. зейнеткерлікке Students шыққан who are still in адамдардан асып university түсетін maxing тыныш. out. Әдемі And жас people who қарынды have ешкім жеңе retired алмайды. and thought Олар they could енді never dream ешқашан again биікке жетуді армандай maxing алмайды out. деп ойлады. And 20-шы Dr. жылдан Vijay, астам уақыт 20 over бұрын years Дато ago Шри told me to Виджай my менің face бетіме that мүмкін it's сен possible, мұны істей that аласың you can do деді. it. And Бұл that менің ignited сенімімді a оятты. belief in my mind. Өйткені, егер Because сіз if ең you жоғары don't деңгейге believe you жете can max алатыныңызға out, сенбесеңіз, it will never бұл happen. ешқашан болмайды. If Егер Usain Усейн Болт did өзінің not believe he алтын would медаль win the gold алатынына medal, сенбесе, all right, оның that he жаңа could әлемдік create a рекорд new world орната record, алатыны it жақсы will болса, never бұл happen. ешқашан So болмайды. what does it Бұл mean? нені білдіреді? All Дәл right, қазір that right now, ир you қызметкері are QNet болғаныңыз IR. жақсы. So looking at Сондықтан this дәл video right қазір now, осы let бейнені me tell көргеннен you кейін with бұл no мүмкін екенін uncertainty, еш қиындықсыз айтып it берейін. is possible. Бәрі жақсы. Сіз тек не Alright? істеу You just керектігін need to know білуіңіз what керек. you need to Сіз do. мұны қалай You жасау need to керектігін, know how оны to қалай do тез it, how жасау fast керектігін to do it, білуіңіз but керек. it's Бірақ possible. бұл мүмкін. So while Сондықтан watching this бұл video, the бейнені first thing көріп you need to do отырып, ең is алдымен decide қашан when. болатынын шешу керек. Decide Қашан жақсы when. болатынын шеш. Alright? Ал And now ертең don't tell me маған бұл tomorrow. туралы айтпа. Сен You қайда need to know екеніңді where you білуің керек. stand. Бақылау You need to орталығының қай жерде understand your екенін tracking түсінуің center, керек. left, Сол жақта, right. You оң need to know how жақта, many сол жақта active guys қанша in the белсенді left, how many жігіт, active оң жақта guys on the қанша right. белсенді You жігіт need бар to екенін know білу керек. what Бұл шайқаста army you мақсуға дейін have қандай that is going to әскеріңіз бар fight this екенін battle білуіңіз all the way керек. until you Сондықтан reach сіз max оған out. 4 ай жұмсай So you аласыз. could put Ешқандай 4 months, проблема no жоқ. problem. 1 жыл, 1 year, ешқандай no проблема problem. жоқ. Now Енді don't put оны 15 15-ші years. жылға қалдырмаңыз. Then Онда сен you are ақымақсың. moron. Мен I'm saying мұны it with сүйіспеншілікпен love. айтамын. All Бәрі right? Because жақсы. you cannot Өйткені create a сіз benchmark соншалықты that биік is so болатын эталон far жасай алмайсыз. that you're
going to quit оған before you жетпей get there. бәрін You тастап need to кетесіз. create a Сізге benchmark, бет a алу, timeline, a график, date ең that you're жоғары going to max деңгейге out. жететін So you got to күнді write жасау it down керек. on your Сондықтан mirror, айнаға max оны out қай what күні date, және қай жылы what жазу year. керектігін жазып You алу got to керек. write it Бұл down. сіздің You need to түпкі know мақсатыңыз that that is екенін your білуіңіз ultimate керек. goal. Енді Now, ол how do you жерге get қалай there? жетуге болады? You Сен get ол there, there's жерге one жетесің. secret. Менің сенімен бөлісетін бір And сырым I'm бар. sharing Бәрі with you. жақсы, басқа Alright, and ешкіммен nobody емес. else. Бұл This тек is only нет for the үшін. Бұл QNet, Дато Шри Виджайдың beautiful жапондық downlines of бейсмарктың. Dato Sri Біздің Vijay ұлы негізін Japadas қалаушыларымыздың our great тамаша тарихы. founders. Жарайды. Alright, Және and бұл this құпия secret is сіздің coming from your бастығыңыздан chief келеді. because I Өйткені мен used оны it and I қолдандым maxed және out. оны барынша You understand? пайдаландым. Now Түсіндің the бе? first Ал rule you енді have to сіз understand when түсінуіңіз the керек. guy Бірінші signs up, ереже.
жігі He is an тіркелгенде, empty cup. ол бос шын аяқ. And your Және duty оның is to санасында create the эталон benchmark in жасау his сіздің mind. міндетіңіз. Your duty is Оның to create санасында the дұрыс right эталондарды жасау benchmarks in сіздің his mind. міндетіңіз. Мен And бұл when I кәсіппен got into this айналысып, business, әріптесім and I sat down with my Датошли upline, Виджаймен Dr. кездескенімде, he ол created осы the эталонды benchmark. жасады. I Мен asked him, одан Dr. сұрадым. how many Дату people should I мен sign up? қанша адамды He тіркеуім said, керек? as Ол many қолыңнан as you келгенше can. айтты. So in my Желідегі first алғашқы 48 48 hours сағатта, of кеңесші networking, my ретіндегі first алғашқы 48 hours 48 as an сағатта IR, мен I 22 signed тікелей up жолдаманы 22 тіркедім. Бұл менің ең direct жақын referrals. достарым, My closest немере friends, ағаларым, my cousins, екі my ағам, two brothers, бәрі. Мен everyone. оларды I жаңа just ғана signed them up. тіркедім. I was Менің hungry, қарным I was ашты. crazy, Мен жынды and I болдым. didn't know Және it was оның great. Now соншалықты you are керемет listening, екенін and білмедім. you're saying, Сіз wow, қазір тыңдап, chief, вау, аспаз. 22 people in 48 48 сағатта hours? 22 адам Unbelievable! керемет дейсіз. That's what Дәл you were осыны saying. айтқыңыз келеді. But Бірақ for мен me, I болсам, didn't мен celebrate. тойламадым. I didn't Мен know it was оның good. жақсы екенін Because Dr. білмедім. Sri Өйткені created a Датошли limitless шексіз benchmark. эталон He жасады. said, as Ол many мүмкіндігінше көп people адам as you деді. can. Және оның And the айтқанынан way he мен said тіпті it, 10 адамның I кімі knew аз even екенін 10 was too түсіндім. Және little. 48 And I went сағат for ішінде 22. 22 Alright? жарай. 22 22 directs in режиссерді 48 hours, таңдадым. and Бұл to мен me үшін it was жақсы normal. болды. Ол And кезде that time бізде we didn't интернет have жоқ the еді. internet. Бізде We YouTube didn't have жоқ. YouTube. We Ақпарат didn't have алмасу sharing болған of жоқ. information. Сондықтан бұл So менің that ұйымымдағы became анықтамалық my нүктеге benchmark айналды. in my Және organization. жазылғандардың барлығына And мен everyone 22 who жазба signed up, I жасағанымды told them, I did айттым. Ал 22, сіз you кем must do дегенде 22. 22 Minimum. жазба жасауыңыз керек. And I Мен pushed them, оларды and I pushed them, and I pushed them. итеріп Then I жібердім. Біраз realized after a уақыттан кейін while мен that many көптеген адамдар people were not 48 achieving сағат 22 ішінде directs in 22 48 мақсатқа hours. жете алмайтынын Because as your түсіндім. organization Өйткені grows сіздің ұйымыңыз bigger ұлғайған and сайын, bigger, your сіздің ability құмарлығыңыз бен to сеніміңізді channel дұрыс your жолға қою passion, to қабілетіңіз channel your шектеулі. belief Бүгінгі is таңда технологияның limited. Today, арқасында, thanks to осындай technology, бейнелердің thanks to арқасында, videos like мен this, өз I құмарлығым, can channel my сенімімді passion, бүкіл планетада channel дұрыс my belief бағытқа across бағыттай the аламын. planet. But Бірақ back then, содан кейін in 1998, we were restricted. 1998 жылы We were бізде шектеулер limited. болды. And slowly Мен I бірте-бірте start to көбірек realize more адамдар and more 48 people сағат ішінде couldn't 22 do қойылым 22 жасай алмайтынын directs in түсіне 48 бастадым. hours. Содан кейін Then they олар got көңілі қалды. disappointed. Содан Then кейін they got депрессияға depressed. ұшырады. Then they Содан quit the кейін бизнестен business. кетті. Because they Өйткені thought олар that was the бұл эталон benchmark. деп шешті. Not Бұл even тіпті сау great, емес. Бірақ normal. бұл қалыпты жағдай. Alright? Бәрі жақсы. And Содан then I кейін realized мен I had to стандартты change the өзгертуім benchmark. керек екенін I had to түсіндім. change the Мен стандартты benchmark that өзгертуім керек anyone, еді. Сондықтан anywhere, кез келген адам alright, could оған achieve кез it. келген It was жерде a қол жеткізе benchmark алады. for Бұл the қалың бұқара masses. үшін эталон And болды. that's how I Мен created a module that I did way back 1999 in жылдары жасаған 1999-2000, модульді which осылай I'm bringing жасадым. back to Және all of бүгін you today осы on this бейнеде video. The барлығыңызға secret көрсетемін. Құпия is 48 Act әрекетте. 48. 48 әрекетте жатыр. Жарайды. That means Бұл сіздің бақылау activation орталығыңыз of your 48 tracking сағаттан center кейін in іске қосылатынын 48 білдіреді. hours. Бұл This is соңғы the нүкте. ultimate Бұл маймылдың benchmark. ақымақ This is екендігінің neuron дәлелі. proof. Маймылдың Monkey see, бүкіл әлем monkey do бойынша any Tom, және Dick and саулет қол Sally жеткізе алатын around the нәрселерді істеп world can жатқанын achieve қараңыз. it. Мен And when I 48-ші implemented актіні Act жаңа норма, 48 as the жаңа new эталон normal, ретінде енгізген as the кезде, new менің benchmark, ұйымымдағылардың бәрі everyone оған in my қол жеткізе алды. organization Және could achieve оған it, and they қол felt жеткізгендеріне good риза that they болды. could achieve Бұл it. қалыпты It жағдайда became like айналды. normal. Тіркелген кез Anyone who келген адам signs up 48 сағат ішінде immediately дереу activate in белсендіріледі. 48 Ал hours. Now белсендіру what is дегеніміз не? activate? Солай емес Right, пе? when you sign Тіркелу up, you get a кезінде tracking сізде center. бақылау орталығы болады. You bought a Сіз great керемет product. өнім сатып Alright, алдыңыз. and then what do you do? Әрі қарай не You need істейсің? one Сол sign және up on оң the жақта left, one тіркелу sign керек. up on the 1000 right. фунт Whether стерлинг, it's 1000 3000 фунт BV, стерлинг, 3000 немесе BV, одан да even жақсысы better, 5000 5000 фунт BV, стерлинг. unbelievable, Керемет жетім, 7000 фунт стерлинг BV, welcome болсын. to Бірден 2 екі steps қадам алға қош immediately. келдіңіз. Alright, Жарайсыңдар. guys, Балалар, and what you міне, need to do, you мынаны need to істеу find керек. one on the Біреуін left, сол one on the жақтан, right, which is екіншісін fine оң too. жақтан табу керек. Within Бұл да the жақсы. first Мұны 48 жасаған hours, сәттен бастап, from the minute 48 you sign сағат up, ішінде from жаңа the жазылушы minute your тіркелген new сәттен sign up бастап signs up, тіркеліңіз. from that Содан кейін moment in 48 hours, ол he екеуін must табу find two. керек. Ол He must өзінің бақылау activate his орталығын tracking center сағат at 48-де 48. іске Now, қосу how керек. does he Ол do мұны it? қалай істейді? You're Сіз saying, айтып Chief, how отырсыз did ба? you Бастық, менің convince ұйымымдағы people, барлық адамдар everyone in 48 my сағат ішінде organization, белсендіретініне activate in адамдарды 48 қалай hours? сендіре алдыңыз? Alright, Бәрі жақсы. thank God to Құдайға Dr. шүкір. Sri Vijay's Дату guidance, Шри I had Виджайдың almost a perfect басшылығының dream. арқасында Alright, мен and мінсіз next out ағашқа қол happened. жеткіздім.
бәрі жақсы, осылай болды. Бұл қаншалықты жылдан болып жатыр. Жарайды, егер сіз 48 акт бойынша бүкіл ұйымыңыздағы бір ғана негізгі мінез құлыққа назар аударсаңыз, бұл тіркелген кез келген адам 48 сағат ішінде белсендірілетінін білдіреді. Бұл қалыпты жағдай. Гүл лақтырмаңыз және олимпиаданың алтын медалін жеңіп алғандай ойламаңыз. Жоқ, бұл жақсы болуы керек. Жақсы ма? Иә, сіз керемет жұмыс жасадыңыз деп айта аласыз. Ешқандай проблема жоқ. Менің қолымды қыс, енді мен сенің қолыңды салмаймын. Жарайды. Жұдырығыңды немесе шынтағыңды қағып ал, жақсы сілкіп ал. Қандай жаңа қалыпты жағдай болса да, бірақ олар түсінбесе, түсіну керек. 48 сағаттан кейін белсенді. Оларда бірдеңе дұрыс емес, солай емес пе?
Олар right? They deserve психиатриялық to be in a ауруханада mental болуға лайық. hospital. Мен I'm сендерге telling you айтамын, guys, 48-ші that Act 48 әрекет is the бұл сіздің easiest ұйымыңызда behavior қайталанатын to мінез құлықтың duplicate in your ең оңай organization. жолы. Енді Now, айтыңызшы, how мұны do қалай you do it? істейсіз? It Бұл comes бізді back to the желілік two most маркетингтегі important lists ең in маңызды network екі тізімге, marketing. The армандар dream тізіміне list. қайтарады. Remember Есіңізде this. болсын. When you Сіз wrote down your өзіңіздің first бірінші dream list, арманыңыздың your тізімін, dream house, арманыңыздағы your үйіңізді, dream car, арманыңыздағы all right, that көлігіңізде, Rolex watch you дәл always сіз әрқашан wanted, қалаған okay, нәрсеңізді flying жазып business or жатқанда, flying first бизнес class, класспен немесе sending your бірінші kids to the сыныппен best ұшыңыз, school, all балаларыңызды right, in ең your жақсыларға country, жіберіңіз. Өз treating елінде your оқуға, wife like a әйеліне queen, she патшайым deserves to сияқты be қарауға, treated, оған giving back қарауға, to your parents, ата-анасына, giving back to your күйеуіне құрмет husband, көрсетуге лайық. whatever it Ол is, қандай болса you да, have a dream сізде list. тілектер тізімі бар. And that dream Және сіз list бұл is the тізім сізге fuel ең жақсы that is going нәтижеге to жетуге take you көмектесетін to отын болып next табылады. out. Бұл That тілектер dream тізімі list сізді ең is the жоғары fuel жылдамдықпен for жүруге you мәжбүр driving at ететін full отын болып speed табылады. to Енді max out. екінші тізімге Now the көшейік. second Бұл list, менің which I ойымша believe is the желілік most important list маркетингтегі in network ең маңыздысы, marketing. және And nobody бұл туралы talks enough ешкім about көп it. айтпайды. Nobody Оған ешкім addresses it. хабарласпайды. All Бәрі right, is your жақсы. name list. Бұл сіздің Your атаусыз қорыңыз. foundation. Атаусыз, Without a сіз name list, ештеңеге қол you're not жеткізе going to get алмайсыз. anywhere. I'm Бүгін standing мен here осында today as your тұрмын. upline, Өйткені as сенің your өрлеуің, chief. сенің All жетістігің. right, Бәрі because of жақсы. my Өйткені name менің list. атым жоқ. Now your Енді name сіздің list аты is a жөніңіз list of people те who you сөйлесетін are going to адамдардың talk about тізімі болып Q-net табылады. to. Call them Оларды әлеуетті prospects, call them тұтынушылар, potential патшалар max немесе out kings or патшайымдар деп queens. атайды. However you want to use Қалай the пайдаланғыңыз terminology. келсе де. Now your Енді name list has сіздің three есімдер categories. тізіміңізде Hot, мен сияқты 3 ыстық like санат me. бар. Бәрі All right, жақсы, warm, жылы және суық. cold. Енді осы Now 3 what are санатты these three атаңыз. categories? Ыстық. Hot Бұл сізге means ең the жақын people адамдар, сіздің closest to ішкі you, ортаңыз, your inner бауырыңыз, circle, your әпкеңіз, brother, ең sister, жақын best досыңыз, friend, бұрынғы ex-girlfriend, қызыңыз, existing қазіргі girlfriend, қызыңыз, future болашақ қызыңыз, girlfriend, wife, әйеліңіз, husband, күйеуіңіз, all right, жарайды. mother-in-law, Ана-ене, mom, ана, dad, әке, favorite апай, auntie, онша жақсы not so көрмейтін favorite апай, auntie, бәрі. doesn't matter. Олар сенен These are ешқашан people еш who нәрседен will бас тартпайтын never адамдар. say no Бұл to 10 you есім болуы for мүмкін. anything. Бұл мен сияқты It could be 22 10 есім болуы names, it мүмкін. could be Егер 22 бәрі names сізді like шынымен me, жақсы it could be көрсе, бұл 50 елу names есім if болуы everyone мүмкін. really Содан loves кейін you. сіз And then өзіңізді you got жылы warm. сезінесіз. Warm is Жылы. your Бұл colleagues, сіздің your әріптестеріңіз, бұрынғы ex-classmates, сыныптастарыңыз. all right, Жарайды. your Сіз neighbor онша who you're жақын not емес, so көршіңіз. close to, Жарайды. all right, somebody warm. Суық, Cold білім, is бейтаныс complete адамдар. strangers, Сіздің your шаштаразыңыз hairdresser, жақсы, all right, we өйткені changes ол апта сайын every week. өзгеріп отырады. Okay, your Жарайды. grocery Апамның shop азық-түлік дүкенінде auntie немесе or сен friend жай who ғана you just сәлемдесіп say жатқан hello, what's досыңа up, nothing қалайсың? cold. They Суық, don't even know ештеңе your жоқ. name. Олар сенің All right? атыңды да But білмейді. how does Бәрі Act жақсы. 48 Бірақ work? 48-ші Act акт қалай 48 жұмыс works істейді? by you sitting 48-ші down акт. with your new Сіз sign-up, өзіңіздің жаңа completing тіркеуіңізбен the dream үстелге list, отырасыз which және is сенім отын igniting the жағатын fire of тілектер belief. тізімін толтырасыз. All right? Жарайды. And Және сіз completing аты the жөні name list. жоқтардың тізімін And then толтырасыз. extract Содан the кейін hot атаулары zone бар ыстық аймақтардың list of тізімін names. шығарасыз. 10, 5, 8, 20, 25, doesn't matter. 2025 жыл Sit with маңызды that емес. guy on Бұл the жігітпен first day бірінші itself. күні өз All right, or бетінше sit with that отырыңыз. girl on the Жарай ма? first day of their Әлде sign-up бірінші күні and осы tell қызбен them бірге отырып, who are the осы two тізімдегі people екі from this whole адамның кім list? екенін айтыңыз ба? Who are Осы these two тізімдегі сізге people ешқашан from this whole жоқ деп list айтпайтын екі will never адам say no кім? to you. Біздің бәрімізде And we екі all адам as бар. humans Олар маған have two ешқашан people жоқ деп who will айтпайды. never say Жарайды. no to me. Мен саған All right, қарыздармын. or to you. Менің I have 22 22, балам maybe you have болды. 5, Мүмкін you have сенде 6, but 5-6 let's start бар with шығар. 2. Бірақ екеуінен All бастайық. right? Now Жарайды. these two Енді people, көмекші with желісі the бар. help of Осы the екі upline, адамға you do тез a арада quick презентация жасап, presentation, get олардың them қызығушылығын excited, оятып, sign тіркелу them керек. up. Бір Not too сағаттық much презентация information, ішінде, not 2 a сағаттық 1 hour презентация ішінде presentation, not a тым 2 көп hour ақпарат қажет емес. presentation. Don't Оларды confuse them. шатастырмаңыз. Бәрі All right? жақсы ма? And Және no need оларды to сендірудің convince them. қажеті жоқ. Because Өйткені remember, олар these are the сізге two people ешқашан, who will ешқашан жоқ деп say no айтпайды. to you. Екі адам These are the екенін two есте people who сақтаңыз. will sign Бұл up сіз just болғандықтан because ғана it's you. жазылатын екі адам. And that's how Бақылау easy it орталығын is іске to қосу activate өте your оңай. tracking Біреуі center. сол One on the жақта, left, one on the екіншісі right. оң жақта. These are the Бұл shut адамдар up and үндемей, sign up тіркелу people. керек. This is like Бұл Sati and сәтімен Kuna, my Kunaға brothers. ұқсайды. All right, Менің this is ағаларым. the Бәрі easiest жақсы. task for Бұл people адамдар to do, үшін but they must ең оңай know тапсырма. there is a Бірақ timeline, олар 1 which is минуттан кейін 48 48 сағатқа hours. созылатын және Non-negotiable. келісілмейтін кесте Not бар 1 екенін minute білу later, керек. all right? Жарайды. Бұл Not қабылданбайды.
people. They олар must understand веб-сайтынан немесе that within қолданбасынан this түбіртек 48 алған hours from сәттен the бастап minute their 48 сағат receipt is ішінде coming out from және the QNet түбіртекті алған website сәттен or бастап app, from the 48 minute сағат they ішінде get their осы receipt, екі тіркеуден in өту керек екенін 48 түсіну hours, they керек. must get Бұл these two сіздің sign-ups. жолдама және That must көшбасшы be your ретіндегі goal as the мақсатыңыз болу referrer керек. upline. Бұл It олардың must be мақсаты болу their керек. goal. Солай емес пе? Олар Right, the 48-ші minute актіге they қол sign қойған up. сәтте Act сіз осы 48. екі әнді Where do тікелей you get жазу these үшін two қайда direct sign-ups апарасыз. from? Олар From сіздің your ыстық hot zone. аймағыңыздан шыққан. It's Бұл like that, балалар, guys. біз бүгін That бәрімізді all ыстық of us аймақтан today
бірінші started off with чекімізде, our hot бірінші zone. мерзімінен Our бұрын first төлем check, комиссиямыздан бастаған our сияқтымыз. first early Егер сіз payout 48-ші әрекетте which is әрекет етсеңіз, guaranteed if you кепілдік do беріледі. Act 48, Сіз мерзімінен you бұрын get the төлем early аласыз, payout, they олар see ақшаны money. көреді. They Бөлшек get the саудада пайда retail табады. profit Және and бірінші they get мерзімінен their бұрын first төлемді early payout неттен by өз жоспарының QNet in бөлігі their ретінде complex. алады. That Бұл means олардың they сенімдері start to нығая бастағанын increase their білдіреді. belief. Өйткені олар, Because they say, Құдайым, "My God, бұл жұмыс істейді. this works." Алғашқы The екі first two адам people саған will never say ешқашан no to жоқ деп айтпайды. Your Сіздің бас rejections come тартуларыңыз later. кейінірек келеді. Your Сен ең fear жақын of адамдарыңа approaching the жақындаудан people қорқасың. closest to Өйткені you. оларға қалай Because you жақындау are керектігін almost әрең түсінесің. unclear how Мен to approach Лондондағы немере I ағама called my телефон cousin соғып, all the өз way in ісімді London ашқанымды and said, айттым. "I Маған started a сенің маған business. қосылуың I керек. need Ол you to бұл join me." істің құны He said, қанша "How деп much?" I сұрады. said, Мен $2,000 $2000 дедім. Boom. Бум. He Ол transferred ақшаны the money. аударды. I Мен showed him оған the plan жоспарды 2 after аптадан 2 кейін weeks, көрсеттім. guys. Балалар, All бәрі right? жақсы. Because this is the Өйткені hot бұл zone. ең These are ыстық аймақ. people Бұл who are адамдар not going to шағымданбайды. complain. These are Олар people who are драма not going to cause жасамайтын адамдар. drama. Міне, These are сіздің 2 people 150 есімнен тұратын from your list тізіміңіздегі of 2 адам. 150 names Олар сізге who will ешқашан never жоқ say деп no айтпайды. to you. Енді Now, 48-ші Act әрекет 48 сіздің must become a мантраңызға айналу mantra. керек. Act 48-ші 48 must әрекет become a мәдениеттің бір culture. бөлігіне айналу Act керек. 48 must be 48-ші the әрекет norm. қалыпты And жағдайға if your айналу керек. whole Ал егер organization, сіздің бүкіл all ұйымыңыз right, бұл сөз үнемі understands that қайталайтын this is мантра the екенін mantra түсінсе, that you keep 48 сағаттық repeating, белсендіру, activation 48 hours, 48-ші Act әрекет, 48, you must 48 find сағат 2 within ішінде 48 екеуін hours. табу керек. Just Тек keep repeating and қайталауды, repeating and қайталауды және repeating. қайталауды It will go жалғастыру. viral Бұл in your сіздің organization, ұйымыңызға таралады. but it Бірақ also сонымен бірге becomes бұл қалыпты normal. жағдайға айналады. That's the Бұл key. мәселе. The Ең key is the бастысы, human адам being үлкен is жетістіктерге not үйренбеген. used to great Қараңызшы, achievements. бұл қалай болса See, да, max out көптеген everyone has дәлелдер trouble келтіру керек believing деп. Сену that you must show a әркімге lot қиын of proof. You соғады. must tell a Бізде lot of шебір stories мекс аут about the патшалары max мен out kings патшайымдары and queens туралы that we have көптеген in әңгімелер QNet. айту You керек. must show Сіз them the оларға бұл мүмкіндікті possibility. көрсетуіңіз But керек. Act 48, Бірақ come 48 on. жаста келіңіз. Мұны Just do істе. it. Бұл сенің It's ақымақ moron екеніңнің proof. дәлелі. Monkey see, monkey Қарашы, do. маймыл This не істеп must жатыр? be the Бұл сенің culture егіп жатқан that you мәдениетің болса instill. керек. This Бұл must бірінші be the жетістік first болуы керек. achievement. Және And remember, адам the human ең кішкентай being, мақсатына right, жеткенде gets switched және on, gets 48 excited, есе the белсендірек fire әрекет gets еткенде ignited жанып, when they толқып, achieve от even the тұтанатынын smallest есте goal. сақтаңыз. And Тамаша, Act 48 48 сағат activation, ішінде find 2 two рет in 48 бұл оған hours жету керек is the жетістік қажет. achievement they Мен need. сізге кепілдік And I беремін. guarantee Егер you, if сіздің your бағыныштыларыңыз downlines осы just мантраны follow this мүлтіксіз mantra орындаса, to perfection, онда әрбір that тіркелген адам every sign up 48 must сағат get 2 ішінде sign-ups in 2 жазылым 48 алуы hours. керек. Nobody Ешкім will switch желіден off. шықпайды. Nobody Ешкім will drop кетпейді. out. Бәрі жақсы, All right? Because өйткені they олар see нәтижені results. көріп жатыр. And Және when they олар see the бөлшек retail саудадан profit, түскен пайданы and they see тіркеп, the early мерзімінен payout, бұрын төлемді and they see көргенде, that money және in their бұл Quest ақшаны account, квест шотында көргенде, their journey олардың begins. саяхаты басталады. They Енді are now олар сенушілерге believers. айналды. All Бәрі right? жақсы ма? And then Содан you take кейін them to сіз the оларды next step келесі and the қадамға, next step келесі and the next қадамға step. және келесі But the қадамға secret, апарасыз. Бірақ құпия, don't tell anyone шышы, else, енді is ешкімге Act айтпа. 48. 48-ші If you әрекетте want жатыр. people Егер to сіз believe that адамдардың networking желінің works, жұмыс істейтініне if you сенуін want people қаласаңыз, to understand the адамдар power желінің of күшін networking, түсінуін қаласаңыз, the only answer жалғыз is жауап, results. нәтиже. And Кейде sometimes бірінші the first қадам, step is a үлкен big нәтижеге result to жету. achieve. Сен Max олардың out may be сенуі too үшін far for алысқа them to кеткен believe. шығарсың. Бірақ But Act 48-ші актіде бәрі. anyone, Соның ішінде including your сіздің mom, your анаңыз, mother-in-law, қайын the енеңіз, oldest сіз person you білетін ever ең know, to the үлкен адам, youngest person және you ever сіз know. білетін ең жас Every адам. human Әр being адамның екі has two адамы бар. people Олар оған who will never ешқашан say no жоқ to деп them. айтпайды. That Бұл was менің my құпиям secret. еді. And Осылайша that's біз how Датос, we built a Стифи, global Жан organization Япончиктің Бисмарк under the great рөліндегі leadership ұлы of Dato басшылығымен Stevie J. жаһандық Jaffress ұйымды Bismarck. құрдық. And Ал if егер you сіз implement 48-ші Act 48, актіні орындасаңыз, I promise you, мен сізге max ең out жақсысын аласыз деп belongs уәде to беремін. you.